Тікелей эфирде жаңалықтар. Қызылорда облысы қауіпсіз аймаққа айналып келеді. Өйткені өңірде қоғамдық ахуал тұрақты. Бұл сыр бойылық сақшылардың жемісті жұмысының нәтижесі. Әйтсе де алаңдайтын мәселе де жоқ емес. Айталық, мал ұрлығы, есірткі мен алаяқтық қылмыстары әлі де күн тәртібінде тұр. Бұл туралы облыстық полиция департаментінің басшысы Мұхтар Қожабаев ел алдында есеп беру жиынында мәлімдеді. Сыр өңіріне соңғы уақытта синтетикалық есірткі көптеп келе бастады. Бір өкініштісі, соны сатумен айналысып жүргендердің басым бөлігі жастар. Былтыр айналымнан 6 грамм синтетикалық есірткі алынған. Көлемі аз боп көрінуі мүмкін, бірақ зияны орасан. Әсіресе бұл тауардың интернетте саудасы қызып тұр. Құзырлы орган оның жолын кесу үшін кешенді іс-шаралар жүргізуде. Қазіргі уақытта істер органдары ақпарат жаңа технологиялар қолдануға кірісті. Кибернадзор деген программа аппараттық жүйе бар. Сол жүйеде жүйенің көмегімен есірткі жарнамасы мен өткізу деректері анықталған. Бүгіндікке біздің Қызылорда өңірінде 50 интернет парақшалар мен сайттар жұмыс тоқтатылды. Өткен жылы өңірде барлығы 2926 қылмыс тіркелген екен. Соның ішінде ауыр және аса ауыр санаттағы қылмыс азайғанын ерекше атап өткен жөн. Мұхтар Қожабаев Қызылорда облысы қауіпсіз аймаққа айналып келе жатқанын мәлімдеді. Дегенмен әлі де төрттілікке қорадан да, даладан да тыныштық болмай тұр. Былтыр облыста мал ұрлығын кәсіп еткен ұйымдасқан қылмыстық топтар қолға түскен. Ауылдық жерлерде мал ұрлығымен күрес мәселесі әлі де өзекті. Сол себепті қылмыстық кодексте мал ұрлығы деген жеке бап енгізілді. Ол өз нәтижесін беруде, мал ұрлығымен айналысқан 10 топ ұсталып, 52 ұрлық дерегі ашылып отыр. Жалпы 115 мал ұрлығы тіркеліп, келтірілген 127 миллион теңге шығынын бүгіндікке 95 миллион теңге немесе 74% сол малдың иелеріне біз қайтарып бердік. Жасыратыны жоқ. Бүгінге дейін Қызылорда облысы жол көлік оқиғасы жиі тіркелетін өңір қатарында болды. Биылдан бастап іске қосылған Экин патруль G2 зияткерлік автокешені мен Вуево вине бақылау жүйесі қызылордалық жүргізушілерді біраз тәртіпке түсірген сияқты. Жыл басынан бері облыста 60 жол көлік оқиғасы тіркелген. Бұл былтырғы жылмен салыстырғанда 7%-ға төмен. Сондықтан Мұхтар Қожабаев жылжымалы кешенді көбейту жоспарланып жатқанын жеткізді. Екен патрульді 10 данасын тағын сұратып жатырмыз. Ол да қолдау тауып жатыр. Сол 10 екен патрульді біз сол 7 ауданымызға бір екен патрульден аудандарға бөлеміз деген сондай шешімді келіп отырмыз. Тағы бір өзекті мәселе. Аймақта алаяқтардың арбауына түскендер азаяр емес. Былтыр осы санатта 298 қылмыстық іс тіркелген. Соның 35-і ғана ашылыпты. Есепті жиынға келген бірнеше тұрғын алаяқтың құрбанына айналғанын айтып көмек сұрады. Бір танысым кезексіз үй алып беремін деп 500 мың теңге алдап алған болатын. Мен ГУВД-ға барып арыздандым. Ол қылмыстық іс амиссияға байланысты қысқарып кетті деп. Енді 500 мың теңгені қалай өндірсем болады? Қаулы көшірмесін алып, сіз мынау сотқа шағынуға мүмкіндігіңіз бар. Сотқа шағындану керек. Сот арқылы өндіруге міндеттерге заң аясында өндіруге болады оны. Тыныштық пен тәртіпті сақтау тек құзырлы органның қызметі емес, оған жалпы қоғамда үн қосуы қажет. Бүгінде сыр бойылық сақшылар жергілікті атқарушы органмен қатар бірқатар ұйымдармен бірлесіп жұмыс жүргізіп келеді. Жиын барысында солардың бірқатары марапатталды. Қозы көрпеш Жасыраулы, Сырым Өтегенов, Тархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.